Душман Луганск вилетна толусанен запт етмеки чон бутын күчлеріні сарф ете, техникаве арбилеріні ажымай, оғдеки позицияларға қошма құветлеріні кечере. Баштапның малюматына көре, руслар Бахмут шәрі жыварындаки Вухлы-Гирс электростанциясына атеш ача, дигер жебе қысмыларында ишгалжилер артиллерия системалары ве авиациямен ұжым етті. На Краматорському напрямку ворог обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Кривої Луки, Кузьминівки та Григорівки. Намагаючись порушити роботу системи управління та зв'язку Сил оборони, ворог активно застосовує комплекси радіоелектронної боротьби. Украина ордусы Дженеби, Джебеде или Релей, Гарби девлетлер берген артиллерия системалары яқшы чалыша. Бұны Украина президенті Володимир Зеленский миллетке мұражат еткенде білдірді. Оның сөздеріне көре арбилеріміз Украина Дженебінде рус мермілерінен олған анбарларының муафақиетінен йоқ еті. Душманның техникаве аскер ғайыплары епартмақта. Бұнен берабер девлет ел башысы имканы олған инсанларыны вақтынжа ишғал етілген Украин топрақларының сакенлерін Украина уларының аққында қатырлағаны ве Украины чон күрешкенні тариф етмеге чағырды. Ми не віддамо нашу землю, вся суверенна територія України буде українською. Люди мають про це знати. Тому, якщо у вас є можливість говорити з людьми на півдні нашої держави, з Херсоном, Геніческом, Бердянськом, Мелітополем та іншими містами і селами, поширюйте, будь ласка, там правду. Використовуйте будь-яку можливість, щоб сказати людям в окупованих районах, що ми про них пам'ятаємо і за них ми боремось. Душман қачмақ үшін еллар азырлай. Украины майжелері есе адым-адым рус ишгалжилеріні Херсон вилиетінден қуа. Жебе сызығында вазиет керген қалмақта. Ми контролюємо декілька сіл, які територіально, адміністративно відносяться до Херсонської області. Орки намагаються вибити нас на адміністративну границю. Ми дійсно не пускаємо, щоб вони не добивали до Миколаєва ствольної артилерії. Душман үжіміне тек арбилерді келді, ерлі сакенлерді оғратыла. Рашислер мескен маллерін артиллерия тіртібатлары ве ракеталарынан үжім еті. Вони по селах б'ють ракетами. Кожне село, яке тут рядом є, в центр. Школа, дитсадочок. 10 днів все горить. Вони гатять і гатять і гатять. І нема такої якоїсь системи або якоїсь логіки. Вони нищать усе. Рашистлер Украин мудафасынан зайыв қысмыларыны белгілемек үшін истихбарат кечере. Фақат Украины майжилері тарафындан мунасип қаршылық көре. Намагаються десь там, шукають слабі місця, мобільна група, там вискочить, там да, ні, наваляли, вони уїхали з другого боку. Бояться, тут же ж недалеко вже Херсон. Душманны Украин топрағындан ғарап мемлекетлері берген силя ве Украинада ясылған силя құлланып құлмақталары. Түркия Бердянск шерінден қырсызланған Украин боғдайынен юкленген жібек жолы гемісіні азат етті. Украина гемі емді юкны тепқыф етмеге рижа етті. Ама Түркияде Украина елшісі баш прокуратура тарафындан топланған делелеріні біле бергенне бақмадан Түркия гумругы аксенесіні япты. Украина тышышлерін әзірлігінің биянатында қырсызланған Украин боғдайының Қарасу Түрк деңіз лиманына ташылмаса қында малюмат берілген. Бұл проблеманы чезмек үшін Украина тышышлерін әзірлігі Киевдеки Түркия елшісіні давет етті. Українська сторона з глибоким розчаруванням сприйняла зазначену інформацію і звертається до турецької сторони з наполегливим проханням провести розслідування зазначеної ситуації і надати вичерпну відповідь на запити відповідних органів влади України, а також усіма засобами запобігти подібним випадкам в майбутньому. Невбетте Қырым. Украин арбилері кеченлерді ишгалжилерден азат етілген Змеиный адасында Украин байрағы насыл көтерілгенні көстерді. Адада ең азындан уч мавы сары байрақ бар. Олардан бірі мақсус директе елпіреген бұйық байрақтыр. Оны жұма ақшамы күні саба қойдылар. Змеиный адасында девлет байрағына көтергенлер арасында Қырым гоныллер батальонынан аскерлері де бар еді. На острові Зміїний знову підняти прапор України.
цей прапор так само буде піднятий і на півострові. Півострів також був наш і завжди буде нашим. Іншаллах. Слава Україні! Слава Україні, героям слава! Крим буде український. Ми повернемо вас, Донбас буде український. Слава Україні, слава захиснику Азовсталі. Ишгалжилер да екі Қырым татарыны 15 ве 16 yılға азатлықтан марум etmege istey. Боляпыс муддетлеріні Ишгалжилер прокурорлары Эрнест Ибрагимов ве Олег Федоровқа белгілемеге талап етті. Ишгалжилер эксінде Санкедерсін Хизбут Тахрир тешкілятын алақасы бар деп терроризмде қабатлай. Русияның және Берби махкемесінің отырышында шекленгенлер мұнақашаларда иштирак етіп, сөз айтқанда оларға қаршы қабатлаулар темелсіз олғанны білдірділер. Ибрагимов и Федоров 2021 сенесі февраль айында Бахчисарай шерінде рус құбетшілері тарамалар кечіргені вақыт тұтылған еді. Мұсылманлар жамиде дини ве сияси мевзуларны музакире еткені үшін терроризмде қабатланды. ФСБ хадимлері ядауларының агентлері мабуслерінің қонышмасыны гызледен язған. Адвокатның сөздеріне көре, еркеклерінің терроризмге алақасы олғанını таздықлаған ешбір делелі жоқ. Ишгалжилер избат оларақ тек гызлы шаатлардан сөзлеріне кетірді. Ама олар doğru яда ялан айтқанның тешкірілмесі чаресіздері. Сөзде махкеме июльнің 8-інде үкім шығармалы. Каждый из них напомнил о том, что крымские татары на протяжении длительного времени боролись за возвращение в Крым. И крымские татары добьются того, что они будут проживать на территории своей родины и исповедовать ту религию, которую они выбрали для себя в качестве религии, будут воспитывать своих детей в духе культуры и традиций крымских татар. Қырымда ФСБ хадимлері сөзді ярмаданын арби комиссары Юрий Лымарыны тұтты. Оны иш ері Ахмеджет комиссариятындан алып кеттілер. Рус құбетшілері Лымарыны оқабар алып, қырымларыны арби қызметтен азат етмеге бұйырғанында қабатлай. 2020 сенесі ишғал етілген Қырымда чалышы башлыған Лымар Эвел Русияның Астрихан вилиетінде арби комиссарыды. 2021 сенесі Қырым прокуратурасы қырымларының Рус ордысына қанунсыз чағырылмасы үшін Лымарге қаршы жинай дава башлатқан еді.